Азырларыңызда жаңалықтар студияда Жамбыл Зинулла. Соңғы мәлімет бойынша коронавирустан әлем бойынша 2009 адам көз жұмды. Бір тәуліктің ішінде Қытайдың өзінде 136 адам жан тапсырған. Оның 132-сі Хубэй провинциясынан. Бұл туралы Қытайдың ұлттық денсаулық сақтау комиссиясы хабарлайды. Ал COVID-19 вирусын жұқтырғандардың қатары 75117-ге өсті. Олардың басым бөлігі Қытай азаматтары. Бүгін Жапонияда 2 апта бойы суда қалқып жүрген су кемесі карантиннен шықты. Бірақ лайнерден әзірге 500 адам ғана шығаратын болды. Бұл туралы Reuters ақпарат агенттігі хабарлайды. Алдымен лайнерден 70-тен асқан егде жастағы адамдар эвакуацияланды. Дәрігерлердің айтуынша оларда аурудың симптомдары байқалмаған. Ал індеттің белгілері табылған жолаушылар әзірге лайнерде қалады. Жалпы Йокогама қаласында тұрған Diamond Princess круиздік лайнерінде коронавирус жұқтырғандардың саны 545-ке жетті. Алғаштың аллергия мен жұқпалы аурулар ұлттық институты басшысының айтуынша, адамдарды круиздік лайнерде ұстаса, вирус керісінше тез таралып кетуі мүмкін. Дертке шалдыққандарды жабық жерде ұстаса, вирус одан бетер тез тарайтын болады. Бұған қазіргі круиздік лайнерлердегі жағдай дәлел. Естеріңізде болса, Гонконгтегі SARS вирусымен де осыған ұқсас оқиға болды. Ауруды жұқтырған көп қабатты үйдің тұрғындарына індет жылдам жайылып кеткен болатын. Жапония жағалауындағы Diamond Princess лайнеріндегі Қазақстан азаматтары таяу күндері елге жеткізіледі, олар ұшақпен келеді. Жапония мен Қазақстан арасында тікелей рейстер бар, деді сыртқы істер министрі Мұхтар Тілеуберді. Егер де лайнер жолаушылар арасында коронавирус жұқтырғандар болса, онда Жапонияда қалып емделеді. Қазір оған қатысты барлық елдер өзара байланыста жұмыс істеп жатыр. Айта кетейік, біз бұдан бұрын круиз лайнерінде қазақстандық 2 азаматша мен 2 бала бар екендігін хабарлаған едік. Лайнеріндегі 4 азаматтарымыз бар. Олар бүгінгі күнге коронавируспен жұқтырылмаған, оған лайнерлерге өткізген тесттер көрсетілді. Ал енді бүгіннен бастап лайнерлерге пассажирлардың бәрі карантиннен шығып жерге түсірілетін болады. Жерде қосымша тестілер өткізілетін болады. Одан өтсе біздің азаматтарымыз жақын арада осы күндері отанға қайтарылатын болады. Киев, Алматы, Ухань, Алматы, Киев. Украина мемлекеті Уханьдағы азаматтарын Қазақстан арқылы тасымалдайтын болды. Уханьда Украинаның 84 азаматы бар, олардың 49-ы елге қайтуға ниет білдірген екен. Алайда арнайы бортқа дене температурасы қалыпты, дені сау адам ғана жіберіледі. Киевтен Айда Қыдырбай толықтырсын. 20 ақпан күні Киевке Ухан қаласынан үкімет жоспары бойынша 49 Украина және өзгелдіңде атап айтқанда Ресей, Беларусь, Нидерланды және Аргентинаның 25 азаматы жеткізілмек. Алайда борт алдында жолаушылардың дене температурасы жіті тексеріле. 37.2 градустан асқан адам арнайы бортқа жіберілмейді деп отыр Украина ішкі істер министрлігі. Қауіпті дерттің қандай да бір белгісі байқалған адам Украина емес, Уханьдағы жергілікті емханаға жөнелтілмек. На його борту буде орендесі майже 110 чоловік. Ұшақ бортында 110 адам, шамамен 87 жолаушы және 22 экипаж мүшесі болмақ. Барлық адам әуежайдан обсервацияға дейін жеткізілмек. Олар әрине тәртіп бойынша 2 апта дәрігерлердің қарауында болады. Украина азаматтарын Киевке тасымалдауда Қазақстанның мол көмегі тиіп отыр. Атап айтқанда, Уханьға бағыталған Украина ұшағы алдымен Алматыға келіп қонатын болды. Тот самолет, который за моей спиной, это среднемагистральный самолет. Мына ұшақ өкінішке орай орташа қашықтықтағы әуе көлігі. Ол бірден Қытайға қатынай алмайды. Сондықтан біздің бағытымыз былай. Жанармай құйып, экипажды алмастыру үшін біз Алматы қаласына қонамыз. Бір сағат тұрақтап, ары қарай бағытымызды Ухань қаласына жалғастырамыз. Жолаушыларды алғаннан кейін қайтар жолымызда Қазақстан арқылы өтеді. Ұшақ кішігірім болғандықтан Украина тарапы қауіпсіздік пен сақтық шараларына да аса мән беріп отыр. Ұшақ Украинадан Қытайға дейін ұзақ ұшатын болғандықтан бортты 3 зонаға бөліп отырмыз, дейді әуе компания өкілі.
Мы разделили самолет на три зоны. Зона для экипажа и сопровождаемых — это перевозка. Біз ұшақты үш аймаққа бөлдік. Экипаж мүшелері мен еріп жүруші адамдар алдыңғы жақта отырмақ. Ортасында буферлі зона болады. Бұл жерде экипаж қайта-қайта киім ауыстырып, қауіпсіздігін қадағалайтын болады. Ұшақтың үшінші бөлігіне жолаушылар жайғасады. Олар дәрігерлердің қарауында болады. Жолсерік, тамақ, су мен қамтамасыз етеді. 18 ақпанның түнінде Украинадан Уханьға бағыт алған ұшақ 20 ақпан күні Киевке келіп қонбақ. Украина өз азаматтарының эвакуациясына қазынаның резервтік қорынан 4,5 миллион гривна, немесе 184 мың ақш долларын бөлген. Аида Қыдырбаев, Петр Бареко, Хабар 24, Украинадан. Құрметті көрермен, дәл осы коронавирус тақырыбы қазір орталық коммуникациялар алаңында талқыланады. Мұнда негізінен елдегі жағдай, елдегі ахуал жайлы сөз болмақ. Ендеше, әріптестер, сөз кезегі өздеріңізде.